Сәлеметсіздер ме, екінші сынып білім алушылары? Қазір бізде математика сабағы, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сандар тізбегі. Қанекей оқушылар, бүгінгі оқулықтарымызбен дәптерлерімізді алып сабаққа дайындалайық. Бүгінгі сіздердің сабақтағы мақсаттарыңыз санаудың жаңа бірлігі жүздің қалай құрылғанын білесіңдер, және жүздіктермен санауды, жүздіктерді жазуды, оларды салыстыруды, қосу мен азайтуды үйренесіңдер. Енді балалар, есімізге түсірейік, бізде бір аптада 7 апта күні бар екен. Дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі. Яғни бұл апта күндері бірінен соң бірі тізбектеліп, рет-ретімен орналасқан. Дүйсенбіден бастап жұма күнге дейін сабақ оқимыз, сенбі және жексенбі демаламыз. Сонда қараңдаршы, дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі, бейсенбі, жұма, сенбі, жексенбі әрқайсының орындарын ауыстырсақ, бізде апта күндері орындары ауысып шатасып кетеді. Демек біз күндерді шатастырып алмау үшін белгілі бір тізбекпен орналасқан, белгілі бір заңдылықпен орналасқан апта күндеріне жүгінеміз. Сол сияқты балалар, сандардың да тізбегі болады екен. Қанекей дәптерімізді ашып бүгінгі күнді жазайық. 14 қараша сынып жұмысы. Содан кейін мұқият мені тыңдаңыздар. Бізде ондықтар бар. Ондықтармен берілген сандар 2 таңбалы сандар. 10-нан басталып 100-бен аяқталады. 100 3 таңбалы сан. 10-ды біз 100-ге дейін ондықтармен санасақ, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Яғни белгілі бір заңдылық бойынша тізбекпен біз ондықтарды санап шықтық өсу ретімен. Ал енді жүздіктерді санайық. Жүздіктерді өсу ретімен белгілі бір заңдылықпен санайық. Сонда 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Оны кері санасақ, 1000, 900, 800, 700, 600, 500, 400, 300, 200, 100. Бұл кем ретімен санадық. Ал енді дәл солай 2-ден бастап 20-ға дейінгі сандарды белгілі бір заңдылықпен өсу ретімен санап шығайық. Сонда 2 арасында 2 санды қосып отыру керекпіз. 2, 2-ге 2-ні қосамыз, 4, 4-ке 2-ні қосамыз, 6, 6-ға 2-ні қосамыз, 8. Дәл сол сияқты қосып шығамыз. 10, 12, 14, 16, 18, 20. Сонда көріп отырғандай, мынау үшінші тізбекте 2 санынан бастаймыз, және сол әрбір сандарға 2 санын қосып отырып, 20-ға дейін қосып сандардың тізбегін құрастырдық. Бұл заңдылықты біз сандар тізбегі деп атайды екенбіз. Енді осы 3 заңдылықпен жазылған 3 сандар тізбегі қатарын дәптерге әдемілеп жазып алыңыздар. Ал енді өткенге шолу жасайық. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. 900-де неше жүздік бар? Дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. 100 санында неше жүздік? 100 тең 1 жүздік. Жарайсыңдар. 200 санында неше жүздік? 200 тең неше жүздік екен жазып, әрқайсысын жазып шығыңыздар. Енді балалар, оқулығымыздың 82-ші бетін ашып, номер 1-ге назар аударайық. Номер 1-ші тапсырмада сіздерге сөйлеммен есептер берілген. А тапсырмасы. 50 санының алдындағы ондықты жаз. 50 санының алдында неше ондық бар? Жарайсыңдар. 40. Номер 1 дәптерге 40 сан жазамыз. Үтір қоямыз. Ә тапсырмасында 600 санынан кейінгі жүздікті жаз. Яғни 600 санынан кейін неше жүздік? Алдындағы заңдылық бойынша еске түсірейік. 600 санынан кейін 700 саны, яғни 7 жүздік. Келесі 600 бен 800 сандарының арасында жүздікті тап. 600 бен 800-дің арасында неше жүздік бар? Жарайсыңдар, 700 жүздік. Ал енді қалып қойған жүздіктерді ауызша атап шығайық. 100, 300, 700, 1000. Сонда 100 бен 300-дің арасында неше жүздік қалып қойған? 200 саны қалған. 300 бен 700-дің арасында 400, 500, 600 сандар қалып қойған.
700 пен 1000 санының арасында 800, 900 сандар қалған екен. Ал енді осы 100-ден бастап 1000-ға дейін өсу ретімен жүздіктерді атайық. Ауызша атап шығыңыздар. Келесі тапсырма 82-ші бетте номер 2. Бұны біз жазбаша түрде дәптерге орындаймыз. Қандай заңдылық бойынша жазылғанын тап. Яғни сіздерге 900-700 сандар берілген. 900 бен 700-дің арасында неше сан айырмашылығы бар? Ол үшін 900-ден 700-ді азайтамыз. Сонда 200. Ал енді бұл бізде кем ретімен берілген екен. 700, 700-ден тағы 200 азайтамыз, 500 сан жазамыз. Одан кейін 500-ден 200 азайтамыз, 300 сан жазамыз. 300-ден 200 азайтамыз, 100 сан жазамыз. Сонда сіздерге 900-ден бастап 100-ге дейін кему ретімен жүздіктерді 200 азайтып отырып, сондай заңдылық берілген екен. Ал енді Б тапсырмасын сіздер өздеріңіз орындап, дәптерге жаза қойыңыздар. Б тапсырмасында заңдылық бұзылған жер бар екен. Мұқият қателікті тауып алыңыздар. Ал енді балалар, кестеге назар аударайықшы. 9, 17, 25, 33, 41 сандар тізбегі берілген. Бұл сандар тізбегінің айырмашылығы қандай? Қандай ретпен, қандай заңдылықпен жазылған? 9 санына 8-ді қосты, 17 шықты. Демек, 17 санына тағы 8-ді қосқанда 25 шығады. 25-ке 8-ді қосқанда 33 шығады. 33-ке 8-ді қосқанда 41 шығады. Сонда бұл бірінші сандар тізбегі санға 8 санын қосу заңдылығы бойынша берілген. Өсу ретімен жазылған екен. Екінші сандар тізбегінде 6-ға 5-ті қосады. 11, 11-ге 5-ті қосады. 16, 16-ға 5-ті қосады. 21, 21-ге 5-ті қосады. 26. Сонда екінші сандар тізбегі санға 5 санын қосу арқылы өсу ретімен берілген заңдылық. Үшінші сандар тізбегіндегі заңдылықты табайықшы. Дұрыс айтасыңдар, 8 санына 8-ді қосып, әрі қарай тізбектеп жазылған. Ал төртіншісінде 7-ге 8-ді қосып 15, 15-ге 8-ді қосып 23, 23-ге 8-ді қосады 31, 31-ге 8-ді қосады 39. Сонда әрбір қарап отырсаңдар, сандар тізбегінде белгілі бір заңдылық бар екен. Кез келген санды алып, оған бірдей сандарды қосып отырады. Енді 83-ші бетте номер 4-ті өздеріңіз жалғастырып жазыңыздар. Бұнда дәл солай сандар тізбегі берілген. Бұл сандар тізбегіндегі заңдылықты анықтайсыздар. Содан кейін барып, әрі қарай тізбекті жалғастырасыздар. Номер 5-ші тапсырма 83-ші бетте қарап көріңіздер. Бірінші сан 38-ге тең, ал әрбір келесі сан алдыңғы саннан 5-ке артық болатындай етіп, 8 саннан құралған сандар тізбегін жаз дейді. Бұл тапсырмада сіздер бірінші 38 сан жазбаласыздар. Содан кейін 38-ге 5-ті қосып, келесі санды табасыздар. 43, 38-ден кейін үтір қоямыз. 43. Келесі 43-ке 5-ті қосамыз. 48 санын жазасыздар. 48-ге 5-ті қосамыз. 53 санын жазамыз. 53-ке 5-ті қосамыз. 58 және әрі қарай сандарды табамыз. 58-ге 5-ті қосамыз. 63, 63-ке 5-ті қосамыз. 68 және 68-ге 5-ті қосамыз. 73. Сонда біз 38-ден бастап 73-ке дейін 8 саннан құралған сандар тізбегін жаздық. Тапсырма түсінікті болса, тапсырмасын өздеріңіз орындап шығыңыздар. Ал енді балалар, бүгінгі сабағымызға кері байланыс жасайық. Сіздерге тақырып түсінікті болса, маған WhatsApp желісі арқылы керемет деген белгіні көрсетесіздер. Егер сабақты орташа түсінсеңіздер, келесі белгіні көрсетесіздер. Және сабақты түсінбесеңіздер, осындай үшінші смайликті көрсетіп, маған WhatsApp-тан жазып жіберіңіздер. Үй жұмысы оқулықтағы 75-ші бетте номер 8-ші, номер 9-ші тапсырмаларды орындайсыздар. 74-75-ші бетте сандарды разрядтан аттамай қосуды оқып келіңіздер.
бұл сіздерге қосымша тапсырма. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар.